Армысыздар, құрметті ТДК 42 телеарнасының аясын жібермей бақылайтын, кейін одан қажетті мағлұматты толықтай қабылдайтын жанашыр көрермен. Күнделікті өмірде орын алып жатқан ғаламтордағы қызықты да таң ғажайып оқиғалар желісін енді сағаттап емес, минуттап саралап, ішінен ең мықтыларын таңдап, кейін толық болғаннан соң көрермен назарына паш ететін ТДК Смайл бағдарламасы эфирде. Достар, көңіл-күйіңізді көтеруге дайындалып болсаңыз, біз көңіліңізді одан әрі жандандырамыз. Ендеше кеттік. Иттерді еш қашанда жандандырмаңдар. Дауыстар қарылып қалады. Қанаға шығар. Көлікті кәдімгідей өлгенше айдау деген осы шығар. Темір тұлпарды толықтай өртеніп кетсе де, әлі де айдауға қауқарлы. Қазіргі жыландар да керім болған. Оларға да ыстық кезде дұрыс демалу үшін желдеткіш керек. Ай, жарқылдаған құсымау. Тамақ іздеймін деп ұят таптың ау. Енді анау дәу шелектен қалай шығады екенсің? Мәссаған, мынадай жасыңда ең қиын Майкл Джексонның биін билесе, есегенде бұл қыз нағыз бишілердің төрайымы болайын деп тұр. Осындай дарынды ұрпақ көп болғай. Бес саусақ бірдей болмайды демекші, бұл қыз баланың таланты мүлдем өзгеше. Өйткені ол болашақта атақты ветеринар болмақшы. Нағыз жануарлар әлемінің жанашыры. Жалпы жануарлар әлемі демекші, өздеріңіз көргендеріңіздей, олардың арасында да ақылдылар мен таланттылар болады. Соның дәлелі жаңағы видео. Тазалық үшін осыншама шайқасқан адамдарды бірінші рет көрем. Ал олардың дауласқан мәселесі не болды деген сұраққа жауап керек. Кім айтала? Не деген көңілді жүргізуші. Жолаушылар тасымалымен айналысып қана қоймай, сонымен қатар олардың көңілдерін көтеруге жанаяр емес. Ай, қызығай. Адамдар мен адамдардың айтқан әзіліне қалай шынайы күліп десеңші, бәрекелді. Сүйкімді ойыншықтардың бастапқы жасалуы қорқынышты екен. Қоршақ емес, терминатор жасап жатқандай. Құмырсқаларды еңбекқор деп атады. Алайда олар тек қана еңбекқор емес, сонымен қатар суретшілер екен. Мына жігітте қатырады. Басқа билейтін жер таба алмаған ба? Балетті қар мен мұздың үстінде билеу тек осындай адамдардың қолынан келеді. Ай, досымай, біреу орға түссе, сен де түсесің ба деген сұрақ бұрындары кәдімгідей сендерге айтылған ғой. Нәтижесі мынау. Бұл баланың иті бір жағынан жүргізуші, бір жағынан оққа қара. Өте тиімді. Себебі бір тамақ беріп, екі жұмыс жасатуға болады.
Қазіргі таңда заманның қоғамның дамығаны соншалық енді иттерге де арналған шаштараздар бар. Енді не болады екен? Мына жігіттер мықты екен. Шайтан арбаны теуіп қана қоймай, доп ойнап жүр. Және қақпаға дәл салады. Біздің жігіттерге осы жігіттерден сабақ алу керек. Не деген қатыгез адам? Осыншама адамды алдауға болады мекен? Айтыңыздаршы, соның кесірінен спортшының үш тісі сынып қалған. Ту, не деген жігіттер мынау? Жұмысы қиын әрі жағымсыз болса да, өз жұмыстарын еңбектерін сүйіп жасайды. Астапыралла, мынау тірі ғой. Мен жай ғана еденінде жатқан, үй тазалауға арналған затқа десем, ит екен. Бұл шыққанға қожайындары қанша торды алып берді, еш пайдасыз. Қашып кете береді, өйткені ол біреуге ғашық екен. Ал ғашық жанды ұстау ол мүмкін емес әрине. Үнемді болу ол жақсы әрине. Дегенмен осыншама затыңызды атыңызға сай болмауы бір түрлі. Бұл жігіттің осы көлігінің кесірінен 2 айда 10 омыртқасы сынып қалған. Түйінің басы қайда? Басы жоқ. Бұл мүмкін емес. Ол онда қайда жүріп бара жатқан қайдан біледі? Көлікті осыншама жылдамдықта дәл басқару ол да өнер. Жанында қаншама ағаш болса да түйсер емес. Дегенмен қайда болсаңыз да жол ережесін сақтаңыздар. Бұл мысықтың лақабаты Майкл. Бірақ та ол өте ұялшақ. Біреу қарап тұрса, біле алмай қалады. Брус Ли жив у нас. Брус Ли казахстанский наш Брус Ли. А так то он зверь у нас. Зверь, вот так, вот так, вот, вот так он, у нас он, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, Тайсон отдыхает рядом. Я, егерде шайтан суға сылқия тойсан, кез келген адам Брюс Ли де, Жан-Клод Ван Дам да, тіптен Макгрегор де болалады, бірақ ертеңгі күні ұят болады. Үйде түсініксіз қорқынышты дыбыстар шықса, бірден кір машинаңызды тексеріңіз. Өйткені жоғарыда айтқанымдай, қазіргі техникалар өздерінің өмірлерімен сүретін болған. Ай, мына жігіт созылған қыстан кәдімгідей шаршаған екен. Көктем, қайдасың? Я, достар, өкінішке орай сізбен бізге берілген уақыт өз мәресіне таяп қалды. Біз қайта бір жұма бойына ғаламтордағы миллиондаған қызықтардың ішінен ең сапалысын таңдап сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Естеріңізге саламын, егерде сізде өте қызықты видеороликтер болатын болса, біздің www.tdk42.kz сайтына жібере аласыздар. Олай болса, нақты 5 күнге дейін жолыққанша аман сау болыңыздар. Oh, my God.